他是一个具有极强歌唱能力的歌手，他非常有歌唱能力，而且他的这个声带的机能非常强大。你好，我是露露，我爱你们。Жалпы сенге жобасын мен Димаш аға қатысқаннан бастап көріп жүрдім. Одан кейін барлық эфирларды зерттеп жүрдім. Негізі Чанша қаласы мен іріктеу кезеңіне келгенде сол кездің өзінде де маған өте қатты ұнаған. Себебі мен туған жеріме ұқсайды, барлығы жасыл. Осы жолы негізінде маған қазақша ән айтсын деген ұсыныс болды, бірақ мен ол ұсыныспен келіспедім. Себебі қазақша әндер де мықты, бірақ та бірінші эфирге шыққанда көрінменге өзімнің көбінесе ең біріншіден өзімнің Алланың берген дарынын көрсеткім келді, яғни дауыс мүмкіндігімді көрсеткім келді. Сендер жобасынан кейін маған ұсыныстар түсті. Негізінде Америка жақтан да түскен болатын. Бірақ меніңше қазір таңда мен осы Қытай мемлекетінде қалуымды шешім қабылдадым. Себебі біздің психологиялық тұрғыдан қазақтар мен қытайлардың ұқсастығы бар. Және де бұл жақта менің үйренетінім өте көп. Кішіпейілділік, және де ұстазды құрметтеу мінездеріміз ұқсайды. Қазіргі таңда мен қазір бірінші сыныпқа келген сияқты болып отырмын. Себебі тіптен басқандай дауыс қою техникалары болып жатыр. Жаңаша дүниелерді қабылдап жатырмын. Bye. No bye. Bye. Менің үйдегілерім негізінде бала кезімде өнерге барғаныма қарсы болған адамдар. Себебі тәрбиеге өте қатты қарайды, өнер жолы өте қиын. Әсіресе қыз баласына келген кезде ата-анам қарсы шыққан, негізінде әкем қарсы шыққан. 15 жасымда мен өзім Астана қаласына оқуға түсуге бардым. 15 жасымда оқуға түстім. Сол кезде әкеме уәде беріп кеткенмін. Мен таза жолмен, таза еңбекпен сондай өмірлік девиз дейді ғой, девиз деген өмірлік ұстаныммен жүремін деп уәде беріп кеттім. Одан кейін Славян базарының алдында ғана әкем маған батасын берген. Одан кейін ол кісілер менің өміріме андай маған сенетін болды, ары қарай өмір сүруге. Жалғыз да өз жолын білетін қыз деп сенім білдірді. Лусия, не деген сөз? Рух. Мықты адам.